Елімізде тасқынның әлегі бітер емес. Арнасынан асқан өзен көлдер мен еріген қар суы ағайынды үйсіз қалдырып жатыр. Ұйқысыз түндер мен үрейлі күндерді бастан кешіріп жатқан Бұқара түрлі ғимараттарға көшіріліп, халықтан жылу жиналуда. Әсіресе Ақтөбедегі ахуал асқында елделіңдеткен Елек өзені ернеуінен асып, еш жинатқызбай тұр. Шаһардағы бүтін бір аудан тұрғындар түннің қақ ортасында эвакуацияланды. Ауыл аймақ пен бота тайлақты батырған тасқынның беті қашан қайтады? Негізі мал жан аман ба деп амандасады ғой халқымыз. Жан аман, бірақ мал қырылып жатыр. Наурыздың соңында қар ерігені солақ еді, еліміздің 10 өңірінде су тасып жатыр. Әсіресе батыс өңірлер қатты зардап шегіп отыр. Ақтөбе облысында жергілікті деңгейде төтенше жағдай жарияланыпты. Осыған байланысты мыңдаған адам үйлерін тастап үдере көшуге мәжбүр болды. Ал нақты шығын көлемі әзірге белгісіз. Ақтөбе облысының орталығында да Елек өзенінің деңгейі көтеріліп, тасқында теже оңай болмай тұр. Түні бойы төтенше жағдайлар мен әскерилер, еріктілер бір сәтке де тыным табар емес. Соңғы мәліметтерге сәйкес құтқарушылар 1500-ға жуық адамды эвакуациялапты. Тұрғындар облыс орталығындағы мектептерге орналастырылған. Әкімдіктің хабарлауынша қала бойынша барлығы 73 үй су астында қалған. Айта кетейін, күні кеше өңірдегі 3 ауданда да төтенше жағдай жарияланған болатын. Су тасқыны табиғи құбылыс. Оны теже оңай болмай жатқаны рас. Ақтөбе су қоймасында болған судың көлемі бір тәуліктің ішінде 150 миллион текше метрге көбейді. Су қоймасы мұндай көлемді суды сыйғыза алмайды. Су тасқыны салдарынан зардап шеккен тұрғындарға көмек беріледі. Ешкім назардан тыс қалмайды. Ақтөбедегі қиын жағдайды өз көзімен көру үшін премьердің орынбасары Роман Скляр өңірге арнайы келді. Ол аймақтағы жағдайды реттеу үшін жан-жақты жұмыстар атқарылып жатқанын мәлімдеді. Сондай-ақ зардап шеккендерге өтемақы мәселесі де жуырда шешілетінін айтып қалды. Үкімет тарапынан барлық қажетті шаралар қабылданып, жұмыстар атқарылатын болады. Жергілікті билік зардап шеккен азаматтарға жан-жақты көмек көрсетеді. Су астында қалған үйлер толық қалпына келтіріледі. Өтемақының мөлшерін арнайы құрылған комиссия анықтайды. Қираған инфрақұрылымдарды тез арада жөндеу туралы талқыланып жатыр. Аймақтағы жағдай 1-2 тәулікте тұрақталады деген сенім бар. Ал Батыс Қазақстан облысында да құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өйткені аймақта 400-ден астам үй су астында қалған. Әсіресе жағдай Сырым және Қаратөбе аудандарында күрделі. Олар қазір қауіпті аймақта қалған тұрғындар Қорғаныс министрлігінің тікұшағымен арнайы пункттерге жеткізіліп жатыр. Алматыдан шыққан 50 әскери қызметкер өзге де елді мекендердің халқына қол ұшын созып жатыр. Жалпы облыс бойынша 663 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Орал мен Қаратөбе, Теректі, Сырым және Бөрлі аудандарында төтенше жағдай жарияланды. Ақмола облысындағы жағдай да мәз емес. Сол бүкіл жаңағы даладан келген сулар қылшықтыға қосылып, осы мына 2 есе, мына 5 миллион куб өткізетін өзен қазір 8,5 миллион кубтан өтіп жатыр. Бұл дегеніміз енді 2 есе осы судың көлемі үлкен, тағы да қауіп бар, тағы да су келетін. Өйткені әлі даладағы қардың бәрі еріген жоқ. Кешеден бері жауған жаңбырдың салдарынан Петропавлда да қар суы еріп, тұрғын үйлерге жайылған. Төтеншеліктер бірінші қабатқа кірген суларды тазартып, тұрғындарға барынша қол ұшын созуға тырысып жатыр. Қала бойынша құтқару жұмыстарына 105 маман мен 60 арнайы техника жұмылдырылды. Бүгін екінші күн осы сумен арпалысып жатқанымызға, осы біздің қаланың қызметкерлеріне рахметіміз, алғысымыз шексіз. Бүгін таңғы 5-те келіп, мінекей осы уақытқа дейін осы сумен, үйге кіріп кеткен сумен арпалысуда өте сапалы және жедел көмекке алғысымызды білдіреміз. Қазір солтүстікте де жағдай күрделі. Синоптиктер бұл өңірде алдағы 1-2 күнде күрт күн жылитынын айтып отыр. Демек аймақтағы ірі Есіл өзені арнасынан тасып, тұрғындарды әбден әбігерге салуы мүмкін. Табиғи апат нақты 87 елді мекенге қауіп төндіріп тұр екен. Құтқарушылар табиғи апат бола қалған жағдайда 200 арнайы эвакуациялайтын орында дайындап қойдық деп есеп беріп отыр. Қайыркен Отыншы, Иманбек Нұрғали, Еуразия 1-арнасы.